Армысыз көрермен, өздеріңізбен бірге, дүйсенбіде қауышқанымызға қуаныштымыз. Эфирде әдеттегідей «Не дейміз» психологиялық бағдарламасы, ал бағдарлама жүргізушісі Әсемгүл Арман. Жалпы адам болғасын ойымызға неше түрлі ойлар келеді. Бірі жақсы, ал бірі жаман. Кейде эмоциямен дәл осы жаман ойдың жетегінде келіп қалып жатамыз, ал дәл жаман ой бізді күйзеліске түсіріп кетуі мүмкін. Бүгінгі тақырып ойды қалай тазарту керек жалпы түйсік туралы болмақ. Бүгінгі біздің студиямыздың кезекті қонағы Нұрлан Рахмаш, психолог. Нұрлан мырза, қош келдіңіз студиямызға. Сәлеметсіз бе, қош көрдік, Әсемгүл ханым. Жалпы енді сөзімізді ойды тазартудан бастасақ, ойды тазарту деген ұғымды қалай түсіндіруге болады? Жалпы ойды тазарту деген түсінікті тереңірек қарайтын болсақ, адам өмірінде адамның ойлау қабілеттілігі үлкен араса зор бір орын алады. Себебі біздің ойымыз арқылы біздің өміріміз құралады. Енді адамның ойлау қабілеттілігі енді оның өмірлік тәжірибесіне байланысты. Не адам жақсы ойлайды, не жаман ойлайды. Негативті ойлау және позитивті ойлау екі бөлігі болады. Ал дәл осы негативті ойлау мен позитивті ойлау әртүрлі жағдайда болады ғой, иә? Әртүрлі жағдайда болады, әрине. Ол енді адамның өзінің тәжірибесіне байланысты, өмірлік, өмірде қандай бағанағыдай өмірлік опыты дейді ғой. Мысалға, көп қиыншылық көрген адам мен аз қиыншылық көрген адамның екеуінің ойлау қабілеті екі түрлі. Бірақ енді жалпылама алатын болсақ, ой енді қазақта мақал бар ғой, жақсы сөз жарым ырыс деген. Ал сөз қайдан шығады? Сөз адамның ойынан шығады. Адамның ойлау қабілеттілігінен. Жақсы ойлап білетін адамда аузынан жақсы сөз шығады. Иә, дұрыс айтасыз. Иә. Енді ой адамның пиғылы дұрыс болмаса, ой жаман болса, ол адамның әлбетте аузынан дұрыс сөз шықпайды және өмірге деген көзқарасы да дұрыс болмайды. Ол сол жаман сөз айтқан адамды өмірге деген көзқарасы жаман деп айтуға бола ма? Енді әлбетте тікелей балта шауып өмірге деген кесіп айтуға болмайды. Кесіп айтуға болмайды. Енді ол әртүрлі ситуациялар болады өмірде адам. Бірақ дегенмен де адамның ойы түзелген кезде оның сөзі де түзеледі, өмірі де түзеледі. Өмірге деген көзқарасы да өзгереді. Яғни мысалға банағы айтады ғой, батпақта бір адам батпақты шалшық суды көреді, бір адам сол судың бетінде күнді көреді дейді. Яғни біздің көруіміз, есту қабілетіміз, көру қабілетіміз, біз ойлаймыз, көзіміз арқылы көреміз, құлағымыз арқылы естейміз. Шындығында ол жай ғана, былайша айтқанда, құрал. Яғни біздің ақылымыз, біздің санамыз, біздің көзіміз арқылы көреді және құлағымыз арқылы естейді. Ол жай ғана құрал. Ақпаратты жеткізетін. Ақпаратты тікелей қабылдайтын ол адамның түйсігі. Енді ол адамның мысалға өмірге деген көзқарасы жаман болса, әр жерде тек қана жамандық ойлайтын болса, ол кісінің көзіне тек қана әр жерде, кез келген жерде тек жамандықты көріп отырады. Бір адам 10 сөз айтатын болса, 10 сөздің ішіндегі тек жаман айтқан нәрсесін естиді де, әлеп алып, жақсылығын естімейді де. Ал енді жақсы ойы таза, жақсы ойлап білетін адам ол жерде мүмкіндіктерді көруі мүмкін. То есть ойлау қабілеті адамның өміріне тікелей байланысты. Ойыңды өзгерту арқылы адам өзінің өмірін де өзгертеді. Жаңа бір сөзіңізде айтып кеттіңіз, иә, бұл өмірлік тәжірибеге де байланысты. Көп қиындық көрген, мысалы, үлкен кісілер, иә, үлкен адамдар мүмкін ол нәрсені тереңнен қарауы мүмкін, иә. Бұл жасқа да байланысты, көрегенділікке байланысты. Жалпы енді әр адамның енді негізі айтады ғой, ұяда нені көрсе, қияда соны істейді деп. Бірінші кезекте ол ата-ананың тәрбиесіне байланысты. Ата-анасы егер дұрыс тәрбиелеген болса, дұрыс бағыттаған болса, ондай адам әлбетте өмірдің қиындықтарына төтеп бере алады. Себебі кішкентай кезінде әке-шешесінің махаббатын алып, әке-шешесінен банағы көңілін алып, внимание дейді орысша айтқанда, көңілін алып, толық қанағатты өскен, толық жанұяда өскен бала, отбасыда өскен бала, егер әкесі, мысалы, шешесі дұрыс бағытта отырса, тәлім тәрбие беріп отырса оған,
ондай адам өмірдің қиындықтарына төтеп бере алады. Қиындыққа бана шыдап, төзімдік танытып, ары қарай оны жеңіп шығады. Енді балалық шағында кішкене әке-шешесі дұрыс көңіл бөлмеген болса, дұрыс тәрбие бермеген болса, ондай адамдар енді балта шауып айтуға болмайды, бәрлігі бірдей жаман болып кетеді деп. Бірақ біраз дерлік сондай бір бағытқа кетеді дейсіз, иә? Иә, бұл жерде енді екінші мәселе, мысалға бала дүниеге келген кезде оны ең бірінші өмірге бейімдейтіні оның әке-шешесі. Бала дүниеге келген кезде ол аппақ таза қағаз сияқты да. Ол қай тілде сөйлеу керек, қандай дінді ұстану керек, қандай салт ұстану керек, оны білмейді ол. Ең бірінші әке-шешесіне қарап өседі. Балаға әке-шешесі ол бүкіл әлем. Одан кейін бала кішкене өсе келе қоғамға шыққан кезде өзін қоғамда ұстап үйренеді. Сол банаға отбасыда қалай бағыттап жүреді, қоғамда да өзін солай ұстайды. Ер бала болса әкесін үлгі тұтады, қыз бала болса шешесін үлгі тұтады, және солардың банаға үйде отбасында үйреткен тәрбиесін өзіне сіңіріп бойына дәл солай қоғамда өзін ұстайды. Сондықтан негізі былай айтып жатады ғой, балаңды түзегің келсе, психологияда айтады да, балаңды түзегің келсе бірінші өзіңді тәрбиеле дейді. Ал енді өзінің тәрбиелеу айналып келген кезде бәрі сол ойға әкеліп тіреледі ғой. Адам ойын түзеу арқылы өмірін де түзейді. Ата-анасынан жылылық көрмей деп жатырсыз ғой. Сонымен қатар кішкентай кезінде психологиялық ауыр соққы алған балалар болады, түрлі жағдайлар болады ғой өмірде. Бұл балаларда мүмкін бірден бір сол нәрсенің жаман жағын ойлап тұруы, иә? Мүмкін, иә. Әсер етеді. Әрине, бірақ менің өзімнің тәжірибемде әртүрлі адамдар болды. Мысалға, кішкентай кезінде зорлық-зомбылық көрген, сондай бір қатты қиянат көрген, бірақ өмірдің қиыншылығына сынбай жеңіп шыққан адамдар да болды. Яғни талпынып, ал енді кейбір адамдар сынып та қалып жатыр, мысалға. Енді ол адамның, мына психологияда айтады, бала дейді, қатты қиыншылық болған кезде, қорқыныш болған кезде. Ода үш түрлі тәсіл бар дейді. Біріншісі ұр, қарсылас, екіншісі қаш, үшіншісі тұрған орында қақшиып ана замерет, қозғалмай. Дәл сол сияқты өмірде адамдар солай категорияларға бөлінеді. Себебі бір адам мысалға өмірдің қиыншылығына төтеп береді, қанша қиыншылық болса да соған қарсыласып жеңіп шығады. Бір адамдар мысалға қиыншылық болса қиыншылықтан қашады, жауапкершіліктен қашады. Немесе жаман жолға түсіп кетуі де мүмкін. Мүмкін, иә. Жасөспірім шақ болса, ол ғажап емес, иә? Ғажап емес, әрине. Енді ол адамның арғы жағында ойы ғой, ойы түйсігі дейміз ғой. Түйсігінде дұрыс кішкентай кезінен. Дегенмен де әке шешенің бір жақсы сөздері, жылы ақылын беріп отырса, соның өзі адам баланың түйсігінде қалады. Сосын ары қарай өмірде арғы түбінде жанның ғана ол сезінеді, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін біледі. Анализ жүргізіп көрейікші. Жаңа айтып кеттіңіз ба, тәжірибемде сондай зорлық-зомбылық көрген, қиындық көрген адамдар болды деп. Енді олардың көп бөлігі қыз балалар ма, әлде ер балалар? Өкінішке орай, енді сөздің шыны керек, мыңнан астам мысалы сеанс өткіздім, 90% десем болады, 95% десем де болады. Бұрын әйел адамдар болды. Қазір соңғы кездері ер адамдардың саны көбейіп жатыр. Ер адамдарда енді оларда өмірін өзгерткісі келіп жатқан ер адамдар бар. Не себепті ойлайсыз? Бұл жерде енді ойлау қабілеттілік қой. Бізде мысалға әйел адамдар кішкене эмоционалды ойлау, сосын тәрбие олды, сосын ұлтта қалыптасқан бір қыз балаға деген белгілі бір шектеулер бар. Стереотиптер, шектеулер бар, шаблондар бар, сол сияқты. Сосын әйел адам өзінің эмоциясын жасырмайды. Ол банаға ашық айтады дегенде. Ер адамдарда тоже стереотиптер бар. Еркек әлсіз болмау керек, әлсіздігін көрсетпеу керек, жылама, сен ер баласың деген сияқты. Ал бұл психологияда негізі ер адамға қажет пе? Бұл стереотиптер. Мысалы, әйелдер эмоция келеді, ал ер адамдар болды, ер адам жасау керек, ер адам көрсетпеу керек, көз жасын көрсетпеу керек деген сияқты. Бұл дұрыс нәрсе ме негізі? Жалпы енді бұл жерде дұрыс-бұрыс деп айтқаннан гөрі,
айналып келгенде бала тәрбиесіне келеді ғой бәрі. Баланы тәрбиелеген кезде ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін дұрыс түсіндіріп білу керек те, әке-шеше, ата-ана. Енді мысалға алатын болсақ, бала ішке эмоциясын көрсеткен кезде оның эмоциясын басып тастамау керек. Мысалға, подавлять етеді дейді орысша айтқанда, бана басып тастау. Бір мысал келтірейін, бір бала мысалға кішкентай кезінен бір әуес болады. Өлең айтуға мысалға, немесе сурет салуға әуес болады. Сосын ол әндетіп жүруі мүмкін үйдің ішінде. Сол кезде не әкесі, не шешесі, немесе апасы, ағасы дегенде ұрысып тастау мүмкін. Есек құсап маңырай бермеш, дауысың нашар, неге өлең айта бересің деген. Сол кезде баланың психологиясы, үлкен адам психологиясына қарағанда кішкене өзгешелеу, ол жерде ол сол бағанағы өзінің қабілеттілігін, мысалға ол болашақта үлкен әнші болуы мүмкін, мысалы сахнадаға шығатын деген сияқты, үлкен жетістіктерге жететін, ол оның таланты болуы мүмкін, бірақ сол талант сол кезде басып тастайды. Сондықтан балаға жеткізіп білу керек ақпаратты, дұрыс жеткізіп білу керек. Мысалға қателік жасаса, ішінәрсе етпейді. Қателеспейтін адам болмайды. Жаңылмайтын жақ. Қайталамайды. Иә, жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін жақ болмайды деп анадай. Бірақ келесі деп осы нәрседің қайталама, осы істі қайталама деп дұрыс бағыттап жіберсе, ол болашақта, ол өмірде өзінің бір кішкене былайша айтқанда қысылмайтын болады өмірде. Ал енді бана қателік үшін ұрысып басып тастайтын болса, болашақта үлкен-үлкен мақсаттарды орындағысы келген кезде бір шешім қабылдауға қорқып тұрады. Себебі сол бала кезде қалыптасып қалған модель бар, сол модель бойынша ол үлкен өмірінде солай өмір сүреді. Қорқыныш. Бір түрлі анау осы істі істесе, бір қате болып қалатын сияқты. И ар жағында түбінде балалық кезде қалыптасқан сен. Яғни түйсіктің, жақсы ойлаудың негізі сол бала балалық шақта жатыр дейсіз, иә? Енді үлкендер айтып жатады ғой, үнемі жақсы ойла, үнемі жақсыдан үміттен деп. Бірақ адамның өмірінде қиыншылық болса, дәл сол жақсы сөздердің бір еш маңызы жоқ сияқты. Бұл туралы психолог ретінде қандай кеңес берер едіңіз жалпы? Жалпы енді адамның енді былайша айтсақ, өмірінде қиыншылықтар болады әртүрлі. Енді мысалға айтатын болсақ, адам басына бір қиыншылық түскен кезде оның бүкіл фокусы, бүкіл ойы сол проблемада болады да, бана басына түскен. Сол кезде адам мүмкіндіктерді көрмейді. Айналдырасындағы не болып жатқанын көрмейді. Бүкіл фокусы сол бана проблемада болады да, сол ой, сол банағы негативті ой оның бүкіл денесін алады да бана. Мысалға әртүрлі эмоциялар бар ғой адамда. Бірінші адамда ой пайда болады. Ой адам эмоцияға. Эмоция ол, мысалға айтатын болсақ, ой ол ақылдың тілі дейді. Эмоция ол дененің тілі дейді. Қорқыныш пайда болған кезде адам денесі реакция береді. Денесі реакция береді, адам қорқа бастайды. Уайым қайғыға салынады. Және өзін жинай алмайды, себебі сол ой оның денесіне күш ала бастайды. Бұл жерде адамның, былайша айтқанда, өзінің ойын тазалаған адам бұл жерде даналыққа бой береді. Және өзінің ойын өзінің жетегінде ұстап біледі. Ойлау қабілеттілікті дамытудың түпкі мақсаты негізі, адам өзінің өмірін қолына алып, өзінің ойын жетегіне алып, өзінің өмірін дұрыстау мақсатында. Мысалға басына қиыншылық түскен кезде бір адам сол қорқынышқа күш береді де өзін жинақтай алмай қалады. Ал бір адам басқа да мына осы проблемадан шығатын қандай жолдар бар деп ізденіп ақылын жеңіп шығады. Сондықтан бұл жерде адамның ойлау қабілеттілігін дамытудың үлкен рөлі бар. Енді осы тұрғыда барлығы бір түйсікке келіп тіреледі, иә? Дәл осы түйсік туралы түрлі құбылыстары, жұмбақтары туралы психологиялық кітаптар да, кинофильмдер де түсіріліп жатыр. Енді жалпы осы түйсікті өзгерту арқылы бүкіл өмірді өзгертуге болады деген нәрсе.
дұрыс па? Жалпы дұрыс. 20-шы ғасырда, 21-шы ғасырда жалпы психология ғылымында бұл нәрсе зерттеліп, дәлелденген. Енді қазір осы соңғы 10 жылдықта десек те болады, интернет дамығалы адамдар, бүкіл адам әлем біліп жатырды. Ол кезінде бір шағын орталарда білген болса, қазір бүкіл халық біліп жатыр. Бірақ дегенмен де көптеген адамдардың басында ойында әлі түсініксіз мәселелер бар. Түйсік адамның тікелей өміріне әсері бар деп айтсам болады. Себебі разум дейді, ақыл. Ақылды алатын болсақ, біз күнделікті өмірде ақыл арқылы бірінші ақпарат қабылдаймыз. Ақыл, оны сана деп айтамыз. Сана. Сана ол келген ақпаратты түп сана дейді, не би сана деп жібереді. Егер сол би санадан, түп санадан ақпарат өтетін болса денеге, сол кезде дене энергия дейді, энергия вибрирует өтетеді дейді. Орысша сол адамның ойы өзіне материяға айналып, адам өміріне тартады. Сондықтан түп санан өзгертудің мақсаты өте орын зор. Өмірге өзгерістер енгізеді. Енгізеді, иә. Мысалға адамдардың өмірінен келтіретін болсақ, әлемге әйгілі Джо Диспенза деген мысалға психолог бар, Луиза Хей деген психолог болған мысалға, көптеген кітаптар жазған, өздерін тәжірибесімен бөліскен. Мысалға Джо Диспенза омыртқасын 6 жерінен сынған. 6 жерінен сынып, дәрігерлер болды, мүгедек боласын деген кезде, өзінің ойы арқылы, сенімі арқылы сол ауруды жеңіп шыққан. Мысалы, немесе Луиза Хей ракпен ауырған кезде сол ойын, түйсігін тазалау арқылы, дұрыс ойлау, жақсы ойлау арқылы сол ауруды жеңіп шықты мысалы. Яғни өмірді өзгертуге сенімнің де қосар үлесі зор дейсіз, иә? Енді жалпы түйсікті өзгертіп көрейікші, қандай қағидаларды ұстану керек, неден бастау керек? Енді түйсікті өзгертуде әртүрлі методикалар бар, психологияның өзінде әртүрлі бағыттар бар. Бірақ түптеп келген кезде ол бір адамның, мысалға, кез келген өміріндегі оқиғаға бір реакциясы болады. Мысалға, өзімнің бір немнен келтірейін мысал. Тәжірибеңізден. Иә, тәжірибемнен. Бір ер адам хабарласты, сол сеансқа жазылып, сол сеанс өткіздік. Екі рет үйленген, үшінші рет үйленгісі келеді, бірақ қорқады. Қайтадан сол... Сол қателікті жасамаймын ба? Сол банаға неге қателікке басырам ба деп қорқады. Бірақ ішімнен үйленгім келеді дейді. Сөйтіп банаға сеанс өткіземіз ол. Сол кезде мына цепочки событий деп айтып, мына оқиғалар тізбегі. Оқиғалар тізбегі арқылы соңғы банаға ситуацияны қараймыз да, сол бойынша артқа қарай жүреміз. Сөйтіп артқа қарай жүріп отырған кезде балалық шаққа барамыз. Сөйтіп балалық шағында ата-анасы бұл 10-11 жасында айырылысып кеткен. Айырылысып, бала шешесімен қалады, әкесі бөлік кетіп қалған, хабарласпаған. Мүлдем енді сөздің шыны керек, шешесі сол кезде кішкен жеңіл жүріске салынған. Әр күні әртүрлі еркектермен келіп, ер адамдармен келіп, сол әртүрлі дыбыстарды естейді бала, жас бала ғой енді. Сол кезде ішіне қатты ашу ыза болған, кек болған. Мен сені түбі жазалайым деп. Сол анасына деген кек іште сақталып қалады да балада. Бірақ өсе келе ол ұмытып кетеді оны. Өсе келе ұмытып кетеді де, кейін өзі есіне түсіреді. Мен қанша қыздармен кездестім, оның бәрілігін ұрып соққан екенмін дейді. Кейін дейді, бірінші әйелімді де солай ұрып соқтым, бірақ өзім ұрып соғам, кейін өкінем дейді, неге осылай істедім деп. Екінші әйелімді сол бана ұрып соғуға шыдамай кетіп қалды деп, сол кезде банағы... Яғни іштегі анасына деген бір... Ренш. Ренш қалып қойған, бірақ ол жаңағы уақыт өте келе кейін шегінген кезде, кәдімгідей балалық шақтан. Ересек кезде ол өзі түсінбейді, түйсікте қалыптасып қалған ашу, реніш, ыза бар.
әрбір әйелді жазалаған кезде, ол әр жағында ішіндегі баласы деп айтады психологияда, сол анасын жазалап жатыр. Ол кезде оның күші жетпеді, бірақ сол кезде өзіне сенім алды, убеждение дейді, мен сен түбі жазалап. Қызбалаға деген кек қалып қойған. Қызбалаға деген кек қалып қойған. Яғни балалық шақпен тікелей байланысты. Байланысты, иә. Сол түйсікте, сол кезде сондай сенім қалыптасқан. Түйсікті өзгерту үшін, мысалға, цикличность деген болады, циклдық қайталану. Кейбір адамдар бір қателікке қайта-қайта келіп, ұрына береді, ұрына береді, ұрына береді, бірақ өз түсінбейді, неге менің басымды. Сөйтіп ол құдайды кінәлайды, басқа адамдарды кінәлайды, ананың кесірі, мынаның кесірі деп. Сол бана циклдық қайталану кезінде адам өз-өзіне сұрақ қою керек. Неге менің өмірімде осындай нәрсе қайталана береді деген сияқты. Және сол түйсікте қалыптасқан сенімді, сол проблема қашан қалыптасты, соның түп тамырына бару керек. Мысалға, орысша айтқанда, корневой инцидент дейді, яғни ең бірінші қалыптасқан сенім. Тамырына бару. Иә, тамырына, соған бару керек. Одан кейінгі кейін қайталанғандар болады. Сол түп тамырына барып, сол жерде трансформация жасаймыз. Яғни перепрограммирование деп айтады орысша, перемоделирование деп, сол кезде қалыптасқан жан жарақатын тазалаған кезде ол адамның денесіндегі бананы кетеді. Түйсіктегі реніш, ұят, немесе кінәлі сезім, тағы басқа нәрселер кетеді. Және ол өмірде кейінде қайталанбайды. Енді кейбір адамдар өзіне сұрақ қояды деп жатырсыз ғой, кейбір адамдар мысалы тіршілікпен ол нәрсені ұмытып кетіп жатады, иә? Психологқа бару міндетті ме? Енді психологқа бару міндетті деп тікелей басып айта алмаймын. Ол әр адамның өзін жеке таңдауы ғой. Біз психологқа бару керек деп дөп басып айта алмаймын да, бірақ дегенмен де психологқа барса, оның әрине нәтижесі болады. Сондықтан бұл қалыптасып қалған, түйсікте қалыптасып қалған дұрыс емес сенімдердің бәрін тазалау үшін психологқа бару керек, немесе психологқа бармаса да әртүрлі қазір интернет желісінде түрлі терапиялар бар. Ашық түрде ақпараттың бәрі бар. Кітап оқу керек, өзінің әдетін, қалыптасып қалған әдетін, мінезін, неге менде осындай мінез бар, неге менде осындай әдет бар деп өз-өзімен айналысса адам жеңіп те шығуы мүмкін. Ол енді адамның өзінің қабілеттілігіне байланысты. Сила воли дейді, өзінің күш-жігері болса. Кейбір адамдар, мысалға, біреу ішімдікті қоя алмайды, банаға дәрігерге барып. Бірақ дәрігер көмектеспейді? Иә, банағыдай қазір салады ғой, бір уколдар ма сондай қойып атады да, мысалға. А біреу өз-өзін жеңіп біледі. Ішінде күш-жігері бар. Жеңіп біледі де, қойып кетіп жатқан адамдар бар. Сондықтан бұл жерде енді адамның қабілеттілігіне байланысты ол. Сосын қаншалықты адам өзінің өмірін өзгерткісі келеді, талпынады соған байланысты. Себебі, мысалға, ислам дінінде мынандай жақсы, Құранда Аллах Тағала жақсы сөз айтқан. Алла адамның жағдайын өзгертпейді, адам өзінің жағдайын өзгертпейінше деген. Адам, демек, адам өзі талпынбайынша менің өмірімді өзгерткім келеді деп, оның өмірімі өзгермеуі мүмкін. Ең бірінші адам өзіне сол ойды тастау керек, және ниетін қою керек сол. Мен түзелгім келеді деп. Сол кезде жан жақтан әртүрлі мүмкіндіктер келеді. Дұрыс айтасыз. Енді түйсіктің сондай бір өзгертуіне жалқаулықтың әсері бар ма? Адамда енді түрлі қасиет бар, соның ішінде жалқаулық өте зиянды дүниелердің бірі. Жалпы енді жалқаулық турасында алатын болсақ, көптеген әртүрлі пікірлер бар. Мен өз басым бір пікірді ұстанам, ол жалқаулыққа не себеп болады. Әрбір істің, мысалға, мотиві болады дейді о. Кез келген бір бізде қалыптасқан әдеттің, бізде қалыптасқан мінездің бір мотиві бар. Дәл сол сияқты жалқаулыққа, мысалға, негізгі факторлардың бірі, егер адам өзінің сүйіксіз ісімен айналысатын болса, ода жалқаулық болады. Мысалға, ынта болмайды. Иә, ынта болмайды. Ұнамайды себеп. Ұнамайды, ниеті жоқ. Өз-өзін банаға мәжбүрлеп барады, мысалға, өзін қалауы емес, себебі бірақ отбасын асырау керек, ақша табу керек. Қалауын деп жүрген адамдар қаншама, иә, бірақ сол. Иә, сол жалқаулыққа келеді. Екінші, істеп жатқан ісінен мән-мағына көрмесе.
Нәтиже көрмесе. Нәтиже көрмесе. Мысалға, нәтиже көрмесе демек, бағанағыдай, мысалға, жиі кездесетін адамдар, жиі кездесет, осы сұрақтына хабарласатын адамдар болады. Кредит, қарыз, борыш, тапқан табысын 90% сол кредитке кетеді, қарызына кетеді, борышына кетеді. Өмірде мағына жоқ. Бір өзін құл сияқты сезінеді. Жұмысына. Тек сол қарыздарын жабу үшін жұмыс жасап жүрген сияқты. Өзімді құл сияқты сезінем, бір өмірдің бір қызығы жоқ. Қызығы жоқ. Өмір сүріп жатпаған сияқты, жай ғана бір жүрген адам сияқты дейді. Санда бар, сапада жоқ, бір жүрген адам сияқты. То есть, анау существует дейді, орысша айтқанда. Бір әйтеуір кірбің тіршілік, жүрмін сол. Бірақ өмірге деген құлшыныс жоқ дейді. Құлшыныс болмағасын жерде ол істеп жатқан ісінен мағына көрмегесін адамда жалқаулық болады. Ол істегісі келмейді, барғысы келмейді, ерінеді, ұйықтап қалады. Сондықтан да адам өзінің сүйікті ісімен айналысу керек. Әрине. Енді жалпы біздің бағдарламамызға берілген уақыт аяқталып қалыпты. Ойды қорытындыласақ, түйсігін өзгерткісі келіп жүрген, ойын жақсы жаққа өзгерткісі келіп жүрген, осындай ниетті адамдарға не дейміз? Жалпы енді адамда ең бірінші ниет болу керек. Ниет болса, Құдай береді. Адам өзі талпынса, Құдайдан сұраса, кейде адамдар сұрақ қойып жатады. Құдайдан сұрап жатыр, бірақ Құдай бермей жатыр дейді. Құдай психологияда мынандай түсінік бар. Құдай бізге тікелей бізбен сөйлеспейді ғой. Бірақ Құдай адамдар арқылы сөйлеседі. Өзіміз ниет қойсақ, сол Құдай бізге банаға подсказка дейді орысша. Жақсы ойласақ, жақсы адамдар шығуы мүмкін. Жақсы ортаға тап болуымыз мүмкін. Жақсы оқиғаға тап болуымыз мүмкін. Бұлның барлығы бір адамның ойына, адамның ниетіне байланысты. Әрине. Дұрыс айтасыз. Нұрлан мырза, біздің енді бүгінгі шақыртуымызды қабыл алып, Атырау телеарнасына ат басын бұрып келгеніңіз үшін сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызда үлкен жетістіктер тілейміз сізге. Әмин. Рахмет. Көп көп рахмет. Қымбатты көрермен, осымен біздің тікелей эфирге берілген уақыт аяқталды. Әрдайым Атырау телеарнасы төрлеріңізде қосулы болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.